Қайырлы таң көрермен, таңшолпан бағдарламасы тікелей эфирде. Біз әдеттегідей таңғы ас айдарын бастап тұрмыз, яғни асханада. Қонағымызбен таныс болыңыздар. Бүгінгі керек мамандардың бірі диетолог Салтанат ханым. Қош келдіңіз студиямызға. Рахмет. Мінекей, дәл қазір біз арнайы маман, яғни маманның көмегімен таңғы ас дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге балғын көкөністер, және жүгері, бұршақ, майдың екі түрі, яғни зайтын майы, ғықи майы, тауықтың төсеті, және қияр керек. Мөлдір, енді кешіріңіздер, қош келдіңіз, қайырлы таң дейміз. Өзіңізден енді бір диет толық маман ретінде бір кеңес алғым келеді. Жалпы таңғы асты қалай ішкен жөн? Ең бірінші алтын ереже. Өйткені біз тұра сала кейде тұрған беттен су ішу керек деп айтады. Су ішпей басқа тамақты ішуге болмайды деген сияқты. Ең бірінші алтын ереже кез келген күніміз жылы суды ішуден басталуы керек. Неге десеңіз, ол бізде өттің ағуына көмектеседі. Ең бірінші ұйқыдан тұра сала біз міндетті түрде осыны ұмытпауымыз керек. Екінші, ол міндетті түрде таңғы асымызға пайдалы майларды қосу. Яғни жылы су ішу және осы пайдалы майлар өттің бөлінуін ол түнде жаңағы бөлінуге дайын болады, ал таңертең біз оны ағуға көмектесуіміз керек. Сөйтіп бізде күн ұзаққа, мынау асқазан ішек жолдары ас қорытуға дайын болады. Тамаша, бірінші ереже жылы су, екінші ереже ол таңғы асымызға пайдалы майларды дайындау. Ал енді одан өзге бізде сұрақ өте көп, сол себепті біз таңғы асымызды дайындай отырып, сұхбаттаса берсек. Енді таңғы асты қалай ішу керек екенін айтыңыз, енді сағат нешеде ішкен дұрыс? Кейбіреуі тым ерте ішеді, кейбіреуі кеш ішіп жатады. Негізі биосағаттар деген болады, яғни біз таңғы асымызды сағат 9-ға дейін, максимум 9-ға дейін іш болуымыз керек. Таңертен сағат күн шыққан кезде қазіргі уақытпен бұл 6 бұл есептеледі, өзі біз сол кезде оянып, ағзамызды оятуымыз керек, ас қорытуға дайындауымыз керек. Ұйқыдан оянғаннан кейін бір сағаттың көлемінде таңғы ас міндетті түрде ішілу керек. Енді ол әркімде әртүрлі болады, алтыда тұрған адам жетіде ішсе болады, яғни бір сағатқа дейін ішіп болуымыз керек. Себебі сол уақытта бізден ферменттер бөлініп жаңағы тамақтарды қорытуға дайын болады. Ең ыңғайлы уақыт. Тамақтанудың да пайдасы дейсін десең, сонда биосағатты естеріңізден шығармаңыздар, құрметті көрермендер. Ол сағат таңғы 6 менен 9 аралығында. Ендеше біз бастайық, бүгін не дайындаймыз? Бүгін жеңіл салат дайындаймыз таңғы асқа, яғни бізге таңғы астан алуымыз керек макро-микронутриенттердің барлығын қамтамасыз ететін боламыз. Ең бірінші бізге ақуыздың көзі ретінде біз бүгін тауық етін алып отырмыз. Одан кейін үрме бұршақ. Оның құрамында не бір? Ақуыздың көзі болып есептеледі. Және де бізге майдың көзі ретінде мінекей ғықи майын және зәйтін майын алып отырмыз. Ғықи майы дегеніміз қазіргі қазақтың бұрын біздің әжелеріміз дайындайтын болған тортасынан айырылған сармай деп те айтады, яғни тұшытылған сармай. Және міндетті түрде көкөністер болу керек. Себебі ақуыз жеген кезде көкөністерді бірге жейтін болсақ, тезірек қорытылып ағзанға сіңуіне атсалысады. Сонда тамақ ұзақ уақыт асқазанда тұрып қалмайды. Сонымен қатар қаранан. Және де қаранан бізде және дәмдеуіштер. Қарананың құрамында глюкоза бар дейді көрсе. Егер де біз бұл жерде қазір буферлейміз. Буфер деп отырғамыз, яғни алдымен ақуыз және майды жеп алғаннан кейін осындай нан жейтін болсақ, онда ол қандағы қанттың деңгейін көтермейді. Бұл лайфхак деп айтуға болады. Таңғы асты нансызда өткізуге болады, ол кезде тіптен жақсы болады. Егер мүлдем дұрыс тамақтануға үйренбеген адамдар болса, онда осы май мен ақуызды астан кейін нан жеуге болады.
Мінекей, осы тұста біз бастай берек тауық етін. Турауымыз керек қойам. Я, ұсақтап тураймыз. Сіз айтып отырсы, ағуыз бен көкөніс өте бір-біріне үйлесімі? Жақсы, я, жақсы үйлеседі. Себебі, нау, ақуыздың қорытылуына, ағзаға тезірек сынуыне осы көкөністер көмектеседі. Яғни, сонда асқазанда жаңағы ауырлық сезімін туғызбайды. Ұзақ уақыт біздің асқазанымызда қорытылмай, тұрып қалмайды. Яғни, және де ол тезірек бізге энергия береді. Ақуыз энергия береді. Сондықтан да оны міндетті түрде, ақуыз жеген кезде міндетті түрде көкөністерді тұтынуымыз керек. Бірге. Иә, бірге. Ал енді осы тұста заңды сұрақ туындайды. Сонда қандай тағаммен нені араластыруға, немесе бір тағаммен белгілі бір сусынды араластыруға болмайды. Мысалы, мен білетін газдалған сусынменен дәрі ішуге болмайды. Енді бір-бірімен үйлесімділігі сай келмейтін тағамдар бар, олар нені ескеріліп айтылады, яғни бір-бірінің қорытылуына олар кедергі жасайды. Сол себепті кейбір тағамдарды жеген кезде біз ережені сақтауымыз керек. Мәселен, дәрі-дәрмек тек қана ол сумен ішіледі. Және де таңертең газдалған сусындарды ішуімізге болмайды. Себебі ол қандай тағам жесекте болмайды, себебі аш қарынға, таңғы асқа желінген, ішілген газдалған сусындар қандағы қантын деңгейін көтереді. Ал біздің басты таңғы астың басты мақсаты ол инсулин гормоны жоғары көтерілмеуін қамтамасыз ету, ақуызды жеу арқылы. Сондықтан да бізге таңғы аста газдалған сусындар ешқандай аспен бірге ішілмейді. Осы тұста сұрайыншы, кофені жақсы көретін адам ретінде. Аш қарынға кофе ішу біреуі дұрыс дейді, біреуі дұрыс емес дейді өзіңізде маман ретінде. Негізі адамдар жаңағы кофені ұйқысын ашу мақсатында, немесе энергиясын көбейтіп алу мақсатында ішіп жатады. Қалыпты жағдайда, ағзада дефицитті жағдайлар болмаса, онда ағза өздігінен ұйқыдан тұрған кезде энергияға толып ояну керек адам. Сол себепті аш қарынға бізге кофені ішуге болмайды. Таңғы астан кейін ішуге болады. Кофе ол әр адамда ағзасында байланысты, ол индивидуально қорытылады. Кейбір адамдарға мүлдем кофе болмайды, кейбір адамдарға кофе болады. Оны жаңағы арнайы гендік анализ тапсыру арқылы анықтап алуға болады. Маманның тексеруінен өткеннен кейін дейсіз ғой. Ал енді біз не істейтінімізді айтып өтсек, мінекей пешіміз қызып дайын тұр, оған қанша көлемде май салып қалай қуырамыз? Майды қуыруға біз бүгін ГХЕ майын таңдап отырмыз. Неге десеңіз, ГХЕ майының жаңағы қыздыру нүктесі ол өте жоғары. Яғни біз бұған тамақты қуырған кезде ешқандай құрамынан зиянды канцерогендер ешнәрсе бөлінбейді. Сол себепті біз етімізді қуыруға осы ГХЕ майын таңдап жатырмыз. ГХЕ майына бұдан басқа қандай майларды жатқызуға болады? Бұдан басқа зайтын майы, бірақ зайтын майының рафинатталған деген түрі болуы керек бізде. Рафинатталмаған зайтын майымен біз қуыра алмаймыз. Ол тек қана дайын тағамдарға қосуға арналған. Ал енді тауық етімізді қуырайық. Тауық еті жалпы 5-10 минутта дайын болатын. Өте жылдам дайындалатын еттердің бірі, оның үстіне төс еті. Әрекетте 5-10 минутта дайында басын боламыз. Асын басуға көмектесін, төменірек қой керек. Әрекетте тауық етінің сан еті және басқа еттері майлы және зиянды болып келеді. Жануар майы, негізінен біздің ағзамыз жануар майын қорыта алады. Тек осы тауық етін пайдаланған кезде, кожасы дейміз ғой, терісін алып тастап пайдалансақ, оның адам ағзасына ешқандай зияны болмайды. Ал жануар етінің өзінің құрамындағы май, ол бізге қажетті майлар болып есептеледі. Ал көбісі керісінше терісін сақтап қойып, себебі ол тозғыш еді. Сіңіп, сулы болып тұрады деп айтады, иә? Иә, дайындайтын кезде алып тастасақ болады. Бізге мінекей екі адамға, бір адамға таңғы асқа осынша ғана ет жеткілікті сияқты, иә? Иә, себебі тауықтың еті бізде ақуызға өте бай. 100 грамм
тауық етінде шамамен 28-30 грамм құрамында ақуыз бар. Енді бір адамға 1 килограмм салмақта 1 грамм ақуызды есептейтін болсақ, бұл 2 адамға әбден жеткілікті. Жақсы, енді осы жаңа тұз салып жатқан кезде бір сұрақ бар. Тұзды тамаққа қосу тәртібі бар, иә? Иә, әрине, тұзды әр адамның мөлшері болады, орта есеппен 5 граммнан артық күніге тұтынуға болмайды. Күніне 5 грамм ғана тұз тұтыну керек. Ол тағамды, басқа да сусын, дайын тағамдардың да құрамында ол болады. Есептегенде. 5 грамм ол шамамен қанша көрерменге түсіндіріп өтсек? Шамамен шай қасық толмай, яғни бір шай қасық. Бір адамға көрмеген. Мінекей, құрметті көрермен ескеретін ақпараттар. Біздің тауығымыз дайын болғанша қалған көкөністерді тездетіп турап тастасақ. Ең бірінші тәрелкеге жинаймыз ба? Бірден тәрелкеге жинаймыз. Жоқ, бірінші араластырып аламыз. Бұны екі нұсқада дайындасақ болады. Маған салат ретінде бірден араластырып алған ұнайды. Бірден араластырып жеуге де болады, және жеке-жеке жеуге де болады. Жеке-жеке тұтынсақ та болады. Менің білуімше көбісі таңғы асқа осындай көкөністерді жеке жегенді жөн дұрыс көретін сияқты. Иә, олай да болады. Жалпы осы көкөністердің таңғы асқа тұтынудағы тағы да бір пайдасын айтып кетуге болады. Біздің бауырымыз күнделікті тамақты қорытуға, токсиндерді шығаруға қатысады. Осыны көкөністер детокстың фазалары болады, сол екінші фазасында өте жақсы жұмыс жасайды. Яғни ол деп отырғанымыз, сіздің жеген зиянды тағамыңыз, мысалға қазір экология нашар деп айтып жатамыз, солардың барлығын адам ағзасынан шығарып тастауға көмектеседі. Денсаулық демекші, жалпы денсаулығын реттегісі келетін және дене бітімінде қалыпқа келтіру үшін көп қыз-келіншектер сіздің көмегіңізге жүгінетін шығар, иә? Иә. Оларға беретін алғашқы үш кеңес дейікші. Қандай кеңес берер едіңіз ең бірінші? Ең бірінші бұл өттің жұмысына көмектесу. Ең бірінші. Себебі толысу сонда өттің жұмысының бұзылуымен тікелей қатысты ма? Иә, себебі егер де бізде өтте іркіліс дейміз, застой дейміз, өт дұрыс ақпайтын болса, тамақтардың қорытылуы нашарлайды да, зат алмасу бізде бұзылады. Сол себепті артық салмақ пайда болады. Сондықтан ең бірінші өттің жұмысын қолға алу керек. Яғни ол жанда біздің айтып өттіген жылы су ішу күнделікті таңертең ашқарынға және майларды жеткілікті мөлшерде пайдалану. Май ең бірінші алтын қағида деп отырсыз ғой. Аха. Себебі бізде стероидті деген гормондар болады. Яғни олардың синтезделуі үшін, бөлінуі үшін бізге майлар керек. Пайдалы майлар болмаса, сол жаңағы гормондардың бөлінуі тоқтап қалады, дұрыс бөлінбейді. Ол жыныс гормондары, қазір білсеңіз ғой, өте көп жыныс гормондары дұрыс бөлінбейтін және де энергиясы аз адамдар өте көп. Яғни оның барлығы осы менюде пайдалы майлардың болмауы, жеткіліксіздігі. Бірақ майларды сағат кешкі 6-дан кейін жеуге болмайды. Иә, ол дұрыс па? Иә, ол дұрыс. Себебі майлар... Осында қоя берейін бе? Пайдалы майлар бізде таңғы және түскі аста тұтынамыз. Бұлай қалай есептейміз, енді оның мөлшері болады ғой? Мөлшері болады ғой оның. 1 килограмм салмаққа 1 грамм май тұтыну керек. Демек, мысалға, 60 килограммдағы салмақ күніне 60 грамм май тұтыну керек. Жаңағы гормондар қалыпты болу үшін, өті жақсы ағу үшін. 60 грамм ғана май тұтыну керек. Иә, 60 грамм май тұтынуымыз керек. Одан артық ол уже холестеринге басқа. Иә, ол зиян. Уже ағзамыз артық майды қорыта алмайды. Пайдалы майлардың өзін осылай мөлшермен тұтынуымыз керек. Енді тағы бір сұрақ. Өте көп ақпарат айтып жатыр дегенмен, осы көкөністерді таңдаған кезде, әсіресе көктем мезгілінде неге мән беру керек? Ең бірінші жергілікті болғаны дұрыс. Себебі жергілікті өнімдерде, егер экспортталатын болса, бізге сырттан келетін көкөністерді тұтынатын болса, олар пестицидпен көбірек қапталады. Сондықтан ең бірінші ереже оның жергілікті болғанын ескеру керек. Енді сол құрамындағы пестицид және басқа да кездесетін заттар туралы айтып өтсек, оның қандай зияны бар? Пестицидтар ең бірінші бұлар біздің детоксты, яғни бауырдың жұмысын бұзады.
адам ағзасын олар улайды. Және олардың ағзамыздан шығуы өте қиын. Мен үшірі салсамыз. Олардың ағзамыздан шығуы өте қиын. Сол себепте... Салдары қандай оның? Зат алмасу бұзылады. Ең бірінші, қазір инсулин резистентілік деген өте көбейіп бара жатыр. Яғни ол артық салмағы бар адамдарда, тіпті артық салмағы жоқ арық адамдардың өзінде, яғни ол қант диабетінің алды. Предсахарный диабет деп айтамыз. Демек, адам өзі сол ағзасында сондай заттардың бар болғанын білмей қалды. Білмейді, білмей қалды мүмкін. Яғни ол біздің осы күнделікті өңдеуден өтіп жатқан тағамдар арқылы түсе береді. Мінекей, құрметті көрермен, сондай құрамда зиянды заттар бар. Яғни азық түлікті тұтынған кезде оның ағзаға кері әсері болып жатқанын қалай білуге болады? Ол тамақты жеген кезде, тамақты жегеннен кейін іште үрленіп кетеді. Іште ауырлық сезімдері пайда болады. Яғни ол дегеніміз, химиялық зат тағамдар артығымен ағзаға түсіп жатыр деген сөз. Яғни ең бірінші осы ас қорыту бұзылады, одан кейін жаңағы адамның энергиялық, энергия обмен дейміз, яғни адамның энергиясы аз, депрессияға бейім болады, немесе таңертең ұйқыдан тұрса да шаршап, оянуы мүмкін. Яғни осылардың барлығы бізге қоса беріңіз. Бұрқыш қосылады. Бұл дәміне қарай, әр адамның ұнатуына қарай. Енді өзіңіз айтыңызша, ағзада ауырсыну пайда болған кезде бірден маманға жүгіну керек, немесе осындай жартылай фабрикат деп жататын өнімдерді жеу тоқтату керек. Әрине барлығы бізде жаңағы барынша өңдеуден аз өткен табиғи тағамдарды, үй тағамдарын тұтынуға болады. Мысалға, қолдың қаймағы, қолдың сарымайы, бұлар бізде нағыз біздің ағзамызға қажетті тағамдардың көзі деп айтуға болады. Енді бірақ біз қазір ондай таза уақытта өмір сүрмейміз, бәрібір дүкеннен алатын кездер болады, ол кезде ондай лайфхак бар. Міндетті түрде көкөністерді ас содасына салып, 10-15 минутқа қалдырып пайдаланатын болсақ, тым болмаса біз мынау сыртындағы химиялық өңдеуден өткен жаңағы заттарды азайта аламыз. Сонымен қатар бактерияларды, бактерияларды, құрттарды барлығын алдын ала жойып жібереміз. Мінекей, құрметті көрермен, біздің түрлі түсті пайдалы жеңіл салатымыз дайын, оны әдемілеп тарелкеге салып қояйық. Жаңа өзіңіз айтып өткендей, келіншектер маған келген кезде консультацияға, ең оларда уақыт жоқ дейді. Азан мен қалай таңға ас дайындап жатам, жұмысқа кетуім керек деп айтады. Сонда мен барлық көрермендерге қазір кеңес айтқым келіп тұр. Түнде барлық ингредиентті дайындап қоюға болады. Етті де алдын ала дайындап қоюымызға болады. Көкөністерді турап, таңертең тұрып, араластырып жеп кете қоясыз. Мінекей, көрерменге көрсетіп жіберсек, осындай жеңіл салатты, күнделікті жеп жұмысқа қарай шықсаңыз, ішіндегі дәруменнің барлығына өте пайдалы денсаулығыңызға. Сонымен қатар көңіл күйіңізді де көтереді, күніңізді күшті өтетініне сенімдімін. Салтанат ханым, сізге көп рахмет. Біздің көрермендер міндетті түрде өзіне түртіп алды деген сенімдеміз. Ал ендеше жасап көріңіздер. Әзір жарнама, алыстамаңыздар.